Таянып, бүйтіп таяқ таянып, әлгі автобусқа отырып жүріп кету жоқ, сөйтіп қалғанмын. Одан кейін давление 200-дің үстінде, жүрек, бауыр, в общем, барлық ауру кімде бар, кімде, сол аурудың барлығы мені басқан. Оказывается, осы ауру мына толықтықтың кеселі екен. Толсаң болды, ауру басады екен. Сол аурудың мына осы Алматыда Маржан деген бір қызым жағдайын сұрап нетті. Содан кейін Жанияның телефон нөмірін берді, Өскеменде соған бардым. Содан салмақ тастап, 33 килограмм салмақ тастадым 8 айда. Одан кейін енді қатты өзім адамға бір жағынан характер керек. Қимай тамақты ішіп алсаң, былқың сылқың етіп, бір күн ішіп, бір күн ішпей, ана солай болсаң. Енді сол бастағаннан бері мен бір күн мына герба тамақты тастаған жоқ. Таңғы асым обязательно. Содан кейін біздің кешкі тамағымыз қазақ байский, әлгі кешке поздно ішіп, ет бет барлығын жейміз ғой. Сол кешкі астан сақтану керек. Ал бірақ ана күні Меккеге барғанда коктейлін іше алмай қалдым. Ал іштім, шай.